Қайырлы кеш, құрметті Радио Метрикс тыңдармандары, эфирде қолтаңба бағдарламасы және бүгін мен оның жүргізушісі Әділбекова Айдана. Бүгінгі біздің эфирдің қонағы ММА-ден екі дүркін әлем чемпионы, ережесіз жекпе-жек шебері Бейбіт Назаров. Бейбіт аға, қош келдіңіз біздің студияға. Бейбіт аға, енді сұрақтарымыздың біріншісі, осы сізді біз спорт шебері, чемпион ретінде танимыз, ал күнделікті өмірдегі Бейбіт қандай? Негізі, ассаламу алейкум, қазақ елі. Негізі біз рингте залда ғана спортшымыз, басқа кезде қарапайым кәдімгі ауылдың адамдарының өміріне ұқсайды, өміріміз. Сол айырмашылығы. Күнделікті сонда не істейсіз? Таңертең тұрасыз, жүгіресіз деген сияқты. Енді өзіміздің режимдер бар. Қай кезде ұйықтау керек, спортсмен болғаннан кейін қай уақытта жаттығу жасау керек деген сияқты. Соған байланысты жұмыс істейміз. Басқа уақытта жаңағыдай отбасымызбен жаңағыдай серуендеу. Күнделікті тіршілікке ұқсайды. Бейбіт аға, сіз осы неге ММА-ді таңдадыңыз? Оған ММА-ге қалай келдіңіз негізі? Негізі мен өзім күрес мектебінде жақсы күрескем, облыста бірінші нөмір болған. Кейіндеп осы Алматы қаласына келгеннен кейін ардағым екеміз, бауырымыз екеміз көп ақылдастық. Бірақ та спорт болғаннан кейін жақсы бапкер керек. Онсыз шәкіртінде жаңағыдай жақсы нәтижелі көрсету ол екіталай. Сондықтан ардағым маған айтты, Бейбіт, күрестік қой, өйткені мен өзім қаншама жыл осы ережесіз жекпе-жекте жүрмін, сол үйренген алған тәжірибемнің бәрін саған үйретейін, мүмкін бағын сынап көр өзің, ұнаса көресің, ұнамаса тағы көресің деп. Сол ағам айтуы бойынша осы спортқа келдік. Неше жасыңызда сонда келдіңіз? Негізі спортқа жалпы? Негізі спортқа мен 5-ші сыныптан бастап қатысқан, күрес мектебіне, грек-рим және еркін күрестеріне. ММА-ге қашан келдіңіз? ММА-ге мен алғаш 2007 жылы шыққам. Ол кезде мен жасым 20-да болды. Сол алғашқы неңізді айтып бере аласыз ба? Шыққан халықаралық болсын немесе алғаш мен оға дейін негізі рукопашкадан және джиу-джитсудан Қазақстан чемпиондар болдым. Бірақ алғаш осы жекпе-жекке шыққан кезім ол Бішкек қаласында болды 2007 жылы. Ол кезде енді өте қызық болды, өйткені жолдан келесіп бірден 10 минут қыздырындық па содан бірден рингке кіріп кеттік. Сондай асығыс жарыс болды, бірақ екінші раундта мен қылғындырып әдісімен 40 жігітін жеңдім. Сөйтіп сіздің басталып деңіздің карьера. Жалпы жаңа сіз бапкерім деп айтып отырсыз, Ардақ Назаров. Ескерте кетсек, көрермендер, Ардақ Назаров панкратионнан үш дүркін әлем чемпионы, қазақтың веткустар батыры, азаматы. Қазір кезде Бейбіт ағамыздың екеуі ағайынды бауырлар болып келеді. Сонда Ардақ аға, сіздің бапкеріңіз ретінде, алғашқы бапкер ретіңізді айтуға болады ғой ММА-ден? Иә, алғашқы бапкерім ретінде, жанашыр бауыр ретінде айта аламын, өйткені негізі мен алғашқы бапкерім күрес мектебінен Мұрат Қыдырбаев деген кісі болған. Одан кейін осы Алматы қаласына келгеннен Сағатбек Мұсаханов деген кісі. Ал қазіргі сол бапкерім Ардақ Назаров. Бірақ Сағатбек ағаның қасында жүрген кезде де Ардақ ағамның көп нәрсені үйрендім мен өзіме.